дауыс беру үшін бар жағдай жасалды. Әрбір қазақстандық бұл күні өз таңдауын жасап дауыс беру керек. Біз осы арқылы болашағымызға таңдау жасаймыз. Облыстық мәслихат хатшысы Амангелді Нугманов қаладағы референдум учаскелерінің біріне отбасымен барып дауыс берді. Ұлы мен келінімен бірге 85 жастағы қария, еңбек ардагері Шайхолла Нугманов та келді. Мұндай тағдыр шешті тарихи кезеңде халық өзінің ауыз біршілігін көрсетуі керек деп есептейді ақсақал. Болашаққа бейжай қарауға болмайды. Ол үшін әрбір қазақстандық азаматтық борышын орындап, жаңа Қазақстан үшін дауыс беруі керек. Бұл еліміз үшін маңызды қадам, деді Амангелді Нугманов. Сондықтан әрбір қазақстандықтың осы күні дауыс беру учаскесіне келіп таңдау жасауы маңызды. Осыдан ақ халықтың өзгерісі әкелетін референдумға көз қарасын білеміз. Елдің өзгерісті қалап қаламайтын ұғынамыз. Учаске жұмысы сағат 7-де басталды, бірақ байқаушылар дауыс беруге дайындықты таңғы 5-тен бастады. Әрбір байқаушы дауыс беру кезеңін мұқият қарап отырды. Әзірге дейін ешқандай да құқық бұзушылық тіркелмеді, деді нөмір 559 сайлау учаскесінің байқаушысы, облыстық медиация орталығының хатшысы Мекенжан Қарағұлқызы. Ал осы сайлау учаскесінің төрағасы Асылбек Ілиясовтың айтуынша, мұнда сағат 7-ден бастап дауыс берушілер келіп таңдауын жасады. Учаскеде 9 қызметкер мен 5 байқаушы бар, деді ол. Барлығы 7 арнайы дауыс беру орны жасақталды. Онда дауыс беруге бар мүмкіндік жасалған. Учаскеде 2500-нан астам адам тізімде бар. Олардың кедергісіз дауыс беруіне жағдай жасалды. Сағат 7 мен 10 аралығында 600-ден астам адам таңдауын жасады. Ақтөбе облыстық мәслихатының баспасөз қызметі.